Медеу шатқалынан шыққан өрт толық сөндірілмеді. 3000 шаршы метр әлі бұқсып жатыр. Қызыл жалынды толықтай өшіруге горелік деп аталып кеткен жотаның тым биік болу себеп, дейді мамандар. Кеше открытие огон ашық өрт болған жоқ. Өртті үшіншінгі созылу себебі таудың релеф өте қиын, жүруге кезінде 2011-ші ветровал болған, ағаштар құлаған жүруге, сонжа өртке бары чөп қалың, сүнгін күртой релеф 35 градустан жоғары. Сонтан бар күшімізді салып атырық, енді бүгін ертең уже біз толық өртті тоқтатқаннан кейін толық ликвидацияны сол кезде береміз. Еске салсақ, өрт 7 мамыр күні түнде тұтанды. Арнайы штаб құрылып, Іле алатауындағы жалынды ауыздықтауға 100-ден астам қызметкер мен 15 арнайы техника аттанған. Таудың биік болуынан техниканың табаны тимей, төбеден су шашуға тікұшақтар да тартылды. Тіпті жаяу жалпы бет алған өрт сөндірушінің біреуі қаза тауып, тағы біреуі қолын жарақаттады. Қазір жалын өршіп кетпеу үшін түтіндеп жатқан жерге су шашып, топырақпен көміп жатыр екен. Ол үшін 45 қызметкер мен бір өрт сөндіру техникасы сонда қалған. Жалпы оттың тұтануына табиғат аясында демалуға шыққандардың арттарынан шоқты өшірмей кетуі басты себеп болуы мүмкін.